Туйрық майдың дәмді, оңай, пайдалы жолын сіздерге көрсетемін. Nazik Cook арнасымен бірге болыңыздар. Күні бойы тоқ боп жүретін сэндвич. Туйрық майды алдымен екіге бөліп алыңыз. Сосын әр жерінен кесін кіреңіз. Қайнайын деп тұрған суға салып, тұздап, 20 минуттай пісіріңіз. Құйрық майды бөліп, дәмдей бастаңыз. Құрғақ сарымсақ, тұз, кориандр, ащы бұрыш, паприкадан молырақ салыңыз, қара бұрыш, және майда туралған сарымсақ. Ысталған дәм берсін десеңіз, кішкене жидкий дымнан құйып жіберсеңіз болады, бірақ міндетті емес. Құйрық майларды дәмдеуіштерге алынатамыз. Қақпағы жабылатын ыдысқа салып, тоңазытқышқа 2 тәулікке қойып қойыңыз. Дәмі тіл үйіретін құйрық майымыз дайын болды. Ұзыннан жұқалап кесіңіз. Қалауыңызша құйрық майды қызанақпен, қиярмен, көкпияз қарананмен кесіп берсеңіз болады. Осындай бір тілім нанға әдемілеп бутерброд салып жасап берсеңіз, күні бойы тоқ боп жүресіз. Әсіресе, ер азаматтарға ұнайтын сэндвич. Егер бейне ұнап жатса, тіркеліп, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Сонда менің жаңа рецептерімді жіберіп алмайсыздар. Астарыңыз дәмді болсын.